Орал қаласында тұңғыш қазақ мектебі болып іргесі қаланған, бүгінгі дарынды балаларға арналған Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 11 облыстық мамандандырылған мектеп-лицей интернатының өмір жолы мен өсу өркендеу тарихы тереңнен сыр шертеді. Ақын жазушы, мемлекет және қоғам қайраткері, ұлтымыздың ардақты ұлы Сәкен Сейфуллиннің қазақ балаларына өз ана тілінде білім беру арманынан туындап, күллі ақжайық жұртшылығы үшін сапалы білім мен саналы тәрбиенің ордасына айналған мектеп өркендеу жолында бірнеше өсу сатысын бастан өткерді. Бүгінгі таңда мектебіміз жаратылыстану математикалық, қоғамдық гуманитарлық, өнер бағыттары бойынша білім беруде. Білім ұйымының қазіргі уақыттағы оқу үрдісі 2 сатыдан тұрады. Бағдарлы оқуға даярлық 5-7 сыныптар және 8-11 сыныптар аралығында бағдарлы оқытады. Бұл бағытта қоғамдық гуманитарлық, жаратылыстану, математика пәндері тереңдетіліп оқытылып, оқушылардың қажетіне қарай қосымша түрлі пәндер бойынша арнаулы курстар жүргізіледі. Күн санап ақпарат кеңістігі өркендей түскен заманда жас ұрпаққа сапалы білім беру мұғалімнің, ұжымның бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып жұмыс істеуін талап етеді. 11 мектептің әрбір шәкірті білім көкжиегіне сеніммен ұмтылып, облыстық, республикалық, халықаралық байқауларға, олимпиадаларға қатысып, мектеп мақтанышына айналуды мақсат етсе, енемен құдық қазғандай білім тұңғиығының нәрін алған мектеп түлектері бұл күнде республикамыздың барлық аймағында еліміздің дамуына өз үлестерін қосуда. Мектебіміздің оқушылары да жыл сайын халықаралық, республикалық, облыстық деңгейде ұйымдастырылған түрлі байқау, олимпиадалардың жеңімпаздары атанып жүр. Мектебіміз дәстүрлі түрде облыстық пәндік олимпиада нәтижесі бойынша үздік мектептер қатарынан көрінуде. 2023 жылы республикалық олимпиадада 3 оқушы жеңімпаз атанса, 2024 жылы 10 оқушы республикалық олимпиадаға жолдама алып отыр. Бүгінде Сәкен мектебі республика бойынша 50 үздік мектептің қатарында. Мектеп түлектері жыл сайын мемлекеттік, халықаралық жоғарғы оқу орындары грант иегері атанып, ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша соңғы 10 жылдан астам уақыт бойы республика бойынша алдыңғы орындардан бой көрсетіп жүр. Ұжымның абыройлы еңбегінің нәтижесінде 2023 жылы мектебіміз Дарын республикалық ғылыми-практикалық орталығы ұйымдастырған байқауда үздік мамандандырылған білім беру ұйымы атанса, қала күніне орай ұйымдастырылған қалалық жасыл қала байқауында үздік білім беру ұйымы аталымымен марапатталды. Мұның барлығы бірлігі бекем, жұдырықтай жұмыла қызмет етіп отырған біртұтас ұжымның еңбегі. Қазіргі таңда мектебімізде 631 жас өрен білім нәрімен сусындап, 83 мұғалім еңбек етуде. Оның 12-сі педагог шебер, 34-і педагог зерттеуші, 14-і педагог сарапшы, 11-і педагог модератор біліктілік санатында. Сонымен қатар оқушы, мұғалім, ата-ана үштігін біріктіріп, саналы тәрбие беріп, жан-жақты жетілген тұлға қалыптастыруда 15 сынып кураторы, 12 интернат тәрбиешісі қызмет етуде. Мектеп мұғалімдері сапалы білім берумен қатар кәсіби байқау, конкурстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері атанып жүр. Білім ұясының 5 мұғалімі республикалық деңгейде, 4-еуі облыстық деңгейде үздік педагог конкурсының әр жылдардағы жеңімпаздары және үздік педагог атағының иегерлері. Мұғалімдеріміз республикалық, облыстық үздік авторлық бағдарлама, педагогикалық идеялар фестивалі, педагогикалық идеялар панорамасы, тағы басқа конкурстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері. Шәкірттер санасына сәуле шашып, ұрпақ тәрбиесіне өлшеусіз үлес қосып келе жатқан ұстаздарымыздың ерен еңбегі еленіп, құрметке бөленіп жүр. Тәрбие ұрпақты биік мұратқа жетелейтін сапалы білімнің тұғыры.
Мектеп лицейімізде 2023-2025 жылдарға арналған біртұтас тәрбие бағдарламасы іске асырылуда. Бұл құжат жалпы адамзаттық және ұлттық құндылықтар негізінде өскелең ұрпақты тәрбиелеу сапасын арттыруға бағытталған. Мектебімізде оқуға құштар мектеп, түлектер сабақтастығы, әкелер мен аналар клубы, ұшқыр-ой алаңы жобалары, мектеп парламенті, өзін-өзі басқару, жас ұлан ұйымдары нәтижелі және қарқынды жұмыс жасауда. Мектепшілік тәрбие жұмысының әдістемелік тақырыбы 21 ғасырдағы шәкірттердің білім алуын, ізденісін, тәрбиесін әлемдік өркениет талабына сай ұлттық үрдісте ұйымдастыру. Оқушылардың мектептегі білімін дамытып, бос уақытын өнімді әрі тиімді пайдалануға үйрететін, олардың бойындағы шығармашылық қабілетін жетілдіретін өнер мектебінің орны ерекше. Өнер мектебінде білімді, өз мамандықтарын жетік меңгерген, кәсіби біліктіліктері жоғары, іскер, 24 ұстаз, аспапта ойнау, көркем сурет және хореография бағыттарында сабақ береді. Мектеп жанынан құрылған өнер мектебінде дарынды өрендер музыка мен өнердің әр саласынан ұлт аспаптары, фортепиано, хореография, көркем сурет сыныптарында біліммен сусындап, өнер мектебін бітіргені туралы құжат алып шығады. Өнер мектебінің шәкірттері түрлі халықаралық, республикалық байқау конкурстардың жеңімпаздары мен лауреаттары. Атамұра ұлт аспаптар оркестрі Қазақстан Республикасының Мәдениет министрлігінің бұйрығымен үлгілі оркестр атағын алды. Оқушылардың білімін жетілдіруде мектептің материалдық техникалық базасының мәні зор болса, мектебіміздің пәндік кабинеттері бүгінгі өмір талабына сай жаңа жиһаздармен, интерактивті тақта, панельдермен жабдықталған. Мектепте оқитын 631 оқушының 245-і мектеп жанындағы жатақханаға орналасқан. Интернат бөлмелері керекті құрал жабдықтармен толық қамтылып, оқушылар үшін демалыс, ойын бөлмелері, оқу залдары жабдықталған. Мектеп және интернат оқушылар үшін дәрігерлік кешен өз жұмысын жасауда. Мектеп кітапханасында 40 орындық оқу залы бар. Кітапхана 42559 кітап қоры және түрлі газет-журнал басылымдармен қызмет көрсетеді. Міне, осындай үлкен жетістікті арқалап келе жатқан мектептің әлі де жетер жетістігі, алар асуы, бағындырар белесі әлі алда. Берекелі ұжымның болашақта да бірлігі ажырамасына үлкен сенім білдіреміз. Еліміздің өркендеуіне зор үлес қосатын, білімді, тәрбиелі де мәдениетті, үлкенге сыйлы, кішіге қамқор ұрпақ тәрбиелеу, олардың бойына ұлттық құндылықтарды дарыту бүгінгі мектеп ұжымының алға қойған мақсаты.